Желтоқсанға арналған ауа райы болжамы. Тезірек көріңіздер және де сақ болыңыздар. Сәлеметсіздер ме қымбат көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды ең біріншілерден болып біліңіз келсе, арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қазгидромет желтоқсанға ауа райы болжамын жариялады. Синоптиктердің болжамынша, биыл Қазақстанда қыс біртіндеп өз құзырына енеді. Желтоқсанның таяу күндерінде және бір айдың ішінде республиканың басым бөлігінде ауа райының тұрақсыз сипаты күтіледі. Солтүстік жартысында қар, кейде боранды қар жауады. Оңтүстік өңірлерде жауын-шашын жауады. Республика бойынша тұман, көктайғақ, желдің 15-28 миллисекундқа дейін күшеюі күтілуде. Елдің батысында түнде 10-20 градусқа дейін, күндіз -3-13 градусқа дейін. Солтүстікте, солтүстік батыста, шығыста және орталықта түнде 20-30 градус. Республиканың оңтүстігінде және оңтүстік шығысында түнде -10-20 градус, күндіз -2-10 градусқа дейін. Желтоқсанның екінші және үшінші онкүндіктерінде циклондардың әсерінен қарқынды жылу толқындары күтіледі. Қазақстанның солтүстік жартысында ауа температурасы түнде -5-10 градусқа дейін, күндіз 0-5 градусқа дейін жоғарылайды. Қазақстанның оңтүстік жартысында түнде -3-3 градусқа дейін, күндіз +5-13 градусқа дейін. Алайда жекеленген күндері солтүстік батыста енетін суық антициклондардың әсерінен температураның төмендеуі де болжанады. Қазақстанның солтүстік жартысында түнде -20-30 градусқа дейін, күндіз -8-15 градусқа дейін болады. Видеомыз кеңінен таралып, барша қазақстандықтар көру үшін видеомызды жақындарыңызға, достарыңызға таратып қоюды ұмытпаңыз. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.